Жетінші дәріс тақырыбы – семинар сабақтарына дайындалу және жазу. Қарастырылатын сұрақтар – семинар ұғымы және оған дайындық, семинар түрлері және оларды өткізудің ерекшеліктері, семинарды конспектілеу, бақылау өлшеу материалдары. Семинар термині латын тілінен білімнің көзі ретінде аударылады. Шындығында семинар студенттік аудиторияны оқытудың белсенді формаларының бірі болып табылады. Жұмыстың бұл түрі студенттердің ғылыми ойлау дағдыларын дамытуға, пікірталас жүргізу, өзіндік көзқарастарды қорғай білу, академиялық ақпараттар мен олардың ойларын ғылым тілінде тұжырымдау және беру қабілеттерін дамытуға ықпал етеді. Семинар осы оқу пәнін жүргізетін оқытушының басшылығымен өткізеді. Семинарда оқытушы басты тұлға болып табылады. Ол жүргізуші, сыншы, ұйымдастырушы, кеңес беруші және талқыланатын тақырыпты түсіндіруге дайын, мәселені тұтас білетін маман болып табылады. Мұғалім модератор ретінде оқушылардың білімін толық ашып көрсету үшін аудиторияда қайырымдылық пен бәсекелестік атмосферасын құру керек. Бұл жағдайда студенттер өз ойларын, идеяларымен талқыланған мәселелерге көз қарастарын ұялмай білдіре алады. Семинарға дайындық кезінде және аудиторияда студенттер дереккөздер бойынша өзіндік жұмыс жасау дағдыларын, ұсынылған материалдарды салыстырмалы талдауды дамытып, өзіндік қорытындылар жасай алады. Студент семинарға алдын ала дайындалады, үйде немесе кітапханада. Ол өз бетінше зерттеу жүргізіп, дереккөздер мен ғылыми әдебиеттерді оқу керек. Одан мұғалімнің не күтетінін түсіну керек. Және қажет болған жағдайда тақырыпты тағы да бір рет сипаттауды, қалған сұрақтарды нақтылауды сұраудан ұялмау қажет. Интернеттегі және онымен тікелей әдебиеттегі жұмыс кезеңдерін мынадай кезеңдерге бөліп қарастыруға болады. Дайындық кезеңі, яғни дереккөзден интернет ресурстарынан үзінді жазу үшін компьютерді немесе ноутбукті пайдалану, семинардың аты жазылған папка жасау, мұғалім ұсынған семинар сабағының жоспарын қарастыру, осы жоспардың әр сұрағы үшін Google-дан қажетті әдебиеттерді іздеп табу, Word файл бағдарламасында дереккөздің бастапқы деректерін көрсету, содан кейін оны Google-ге көшіріп, зерттелетін тақырып бойынша ғылыми мақаланың үзіндісін немесе бөлігін осы файлға енгізіп қою. Оқулық кітабын негізгі әдебиеттерден және ұсынылған әдебиеттерден мұқият оқып шығу, одан сабақтың сұрақтарына толық жауап беретін сәттерді жазып алып, алғашқы мәліметтерді семинар тарауларының аты жөнімен екінші таза файлға көшіру. Парақша қолдана отырып, негізгі түсініктерге назар аудар және ескертпелер мен сілтемелерді қолдана отырып, екінші файлмен жұмыс жасау. Қолданылған әдебиеттер тізіміне файл жасау. Мұнда жұмыс істейтін әдебиеттің бастапқы деректерін енгізу. Бұл файлдардың барлығы бір папкаға сақтап қою. Файлдарда жиналған материалды, парафраза үзінділерін, дәйек сөздерді бірнеше рет қайталап оқу. Жоспарға сәйкес тақырыпты жазуға кірісу. Жоспардың 4-5 тармағын семинарға арналған бөлек дәптерге жазбаша түрде жазып, яғни конспектілеу керек. Семинардың түрлері мен оларды өткізудің ерекшеліктері. Әдетте семинар сабақтарының белсенді түрлеріне баяндамаларды тыңдау мен талқылау, пікірталастар, семинар зерттеулер, дискуссиялық семинарлар, дөңгелек үстел, рольдік ойындар, семинар, коллоквиумдар, презентациялар, тағы да басқа да түрлерін жатқызуға болады. Дәстүрлі семинар түрі бұл пікірталас тудыратын семинар. Мұнда студент тақырыпты айтып болғаннан кейін оқытушы басқа студенттерден тақырыпты қосымша жауапты толықтыруға болатындығы туралы толықтыра алады. Бұл жағдайда оқытушы
пікірталасқа қатысқан белсенді студенттерді анықтап, оларды нәтижелерін қорытындылайды және оқушылардың ұпаймен мадақтай алады. Сондай-ақ, жеткіліксіз қамтылған проблемалық мәселелерге тоқталып, сол авторлардың шығармаларын қайта оқып, пысықтап, меңгеруге кеңес береді. Семинардың кең тараған түрі оқытушы берген белгілі бір тақырыптар бойынша студенттердің баяндамаларын тыңдау және талқылау. Мұндай баяндамамен жұмысты үш кезеңге бөліп қарастыруға болады. Бірінші кезеңде тақырыптың негізгі идеяларын бөліп көрсету, дереккөздер мен әдебиеттерді іздеу, материалдарды берілу формаларын ұсыну және іздеу, рефераттар жазу, баяндама жоспарын құру, кемінде 5 беттен тұратын баяндама жазу, кіріспеде зерттеудің өзектілігін, мақсаттары мен міндеттерін негіздеу және зерттелетін тақырып бойынша дереккөздер, монографиялар, ғылыми мақалалар тізімін сараптау. Жұмыстың екінші кезеңінде баяндаманы аудиторияға тікелей ұсыну, тыңдаушылар мен достық қарым-қатынас орнату, сұрақтар қою, баяндаманы қорытындылау. Үшінші кезеңде баяндаманың мәселелерін талқылау, курста студенттердің сөйлеген сөздеріне толықтырулар, оқытушының баяндама мен талқылауды қорытындылауы. Баяндама мәтінін оқуға дәйексөз келтірілген жағдайда ғана рұқсат етіледі. Ең дұрысы баяндаманың мәтінін оқып, оны ауызша презентация түрінде айтып беруге болады. Пайдаланылған әдебиеттер тізімін оқуға рұқсат етіледі. Пікірталас семинардың ажырамас бөлігі болып табылады. Мұғалім ғылыми мәселе қояды, оны нақты тұжырымдайды және талқылауға ұсынады. Қажет болса, талқыланатын тақырыпқа балама проблемалық сұрақтар қойылады. Мұғалім пікірталасты жүргізеді, оның соңында ерекшеленетін студенттерді тәсілдер мен интерпретациялардың өзіндік ерекшелігін атап өтеді. Пікірсайыс мұғалімнің арнайы дайындаған және ұйымдастырған және екі немесе одан да көп топ студенттерінің арасында дау туғызуы тиіс пікірталасы аяқталмайды. Олардың әрқайсысы талқыланып отырған тақырып бойынша өзіндік көзқарастарын ұстанады. Кезіктен келген пікірталас көзқарас нақты тұжырымдалуы, айқын және ғылыми түрде түсіндірілуі қажет. Семинар зерттеу, топтық сабақ формасы, оны миға шабуыл формасы түрінде жүргізуге болады. Мұндай семинар түрлері студенттерге пікірталас жүргізу әдісін, өз дәлелдері мен дәлелдерін қорғай білу қабілетін үйренуге мүмкіндік береді. Түрлі семинар формаларында келесідей технологияларды қолдануға болады. Кейс-стади әдісі, жобалар әдісі, пікірсайыстар, портфолио және тағы басқа. Қазіргі кезде кейс-технологиялар семинарларға дайындық кезінде және курстық жұмыс жазуда көптеген құжаттар мен бастапқы дереккөздерді талдауды қажет ететін тақырыптарда сәтті қолданылады. Технологияның латынша атауы кейсус, шатасқан ерекше жағдай деген мағынаны берсе, ағылшынша кейс, портфель, чемодан деген сөздерден тұрады. Терминнің шығу тегі технологияның мәнін көрсетеді, ғылыми проблемаға назар аударылып, оқиғалардың даму нұсқалары қарастырылады, кестелер, сызбалар, символдар, суреттер, мультфильмдер, рольдік және іскерлік ойындардың сценарийлері тағы да басқа түрде қолданылуы мүмкін. Кейс-стади технологиясы нақты жағдайларды талдау әдісі, мәтінді қайта құру, ситуациялық тапсырмалар мен жаттығуларды бөліп көрсету. Инцидент әдісі, іскерлік корреспонденцияны талдау әдісі және тағы да басқа. Жобалар әдісі технологиясы. Жобалар әдісі студенттер біртіндеп күрделенген практикалық тапсырмаларды, жобаларды өз бетінше жоспарлау және жүзеге асыру барысында білім мен білікке ие болатын оқыту жүйесі. Жоба бұл студенттердің өз бетінше, бірақ оқытушының басшылығымен орындайтын іздеу, зерттеу, есептеу, графикалық және басқа жұмыс түрлерінің кешені болып табылады. Жобаның мақсаты оқу материалын іздену, қойылған ғылыми мәселені зерттеу. Жобаның құрылымы мен кезеңдерін 5П деп анықтауға болады. Бұл орыс тіліндегі сөздерден алынған проблема, жоспарлау, шешім табу, өнім, презентация деген сөздерден тұрады. 6П ретінде портфолионы қосуға болады.
жобаның барлық материалдары бар папка. Бұл әдісті семинар тақырыбы бойынша үй тапсырмасын орындау кезінде қолдануға болады. Семинар үшін студенттер осы сұрақтарға жауап түрінде есептер, эссе, бағдарлама, анықтамалық нұсқаулық, сызбалар, кестелер, видео, презентация, тағы да басқа түрде жауаптарды дайындай алады. Портфолио технологиясы. Портфолио технологиясы дегеніміз не? Ол қайта өрлеу дәуірінде өз жұмыстарын арнайы папкаларға жүйелеген суретшілер мен сәулетшілердің шығармашылық ортасында пайда болды деп есептеледі. 20-шы ғасырда портфолио саяси, қаржылық және мәдени салаларда берік орнықты, оны білім беруде құру және пайдалану идеясы 1980 жылы ақшыта пайда болды. 21-шы ғасырдың басында портфолио посткеңістікке де кең тарады. Кез келген инновациялық технология сияқты портфолиода студенттерге семинарды дайындауда және үй тапсырмасының әртүрлі түрлерінде жасаған материалдар мен тапсырмалардың жиынтығы кіреді. Портфолио оқытушыға студенттің білімі мен дағдыларын бағалауға мүмкіндік береді. Семинар тақырыбы бойынша жазбалар жүргізу кезеңдерін келесі түрде келтіруге болады. Негізгілеріне тоқталып өтсек, семинардың конспектісі берілген жоспарға сәйкес нақты жасалу керек. Реферат түрінде белгілі бір мәселе бойынша негізгі идеялар мен маңызды түсініктемелерді бөліп көрсету керек. Қосымша ұсынылған әдебиеттерге көшу және оқулықпен жұмыс жасау. Жоспар бойынша сұрақ нөмірін көрсетіп, әдебиеттің қалаған парақтарын пайдаланып, мәтінге ескертулер жасауға тырысу. Және де толық сілтеме жасалған жағдайда үзіндіге оқулықтар мен сілтемелерді рәсімдеу стандарттарына сәйкес жиектерде кітаптың немесе мақаланың монографияның түпнұсқа деректерін көрсету. Ішінара дәйексөз келтірілген жағдайда параққа соңына парақ беттің соңына ескертпе жасау, яғни сноска жасау. Жазбалар қолмен жүзеге асырылып, мәтін ішінде тақырыптың мәнін ашу үшін маңызды мағыналық сөздерді немесе сөз тіркестерінің астын сызып қоюға болады. Бақылау өлшеу материалдары. Студенттің білімі бағалануы тиіс. Бағалаудың әртүрлі тәсілдері бар. Бағалау құралдары дегеніміз бұл студенттің білім деңгейін өлшеу және бағалау үшін қолданылатын материалдар жиынтығы. Өлшеу құралдары, бағалау нысандары мен процедураларының сипаттамасы. Оларға мыналарды жатқызуға болады: тесттер, коллоквиум, тақырыптық эссе, тақырыптық эссе жазу, физикалық диктант, тексеру жұмыстары, қорытынды бақылау және де тағы да басқа түрлерін келтіруге болады.